Саламатсыздар ма окуучулар, 6-сынып математика китабынын 1196-себин чыгарайык. Эсепти теңдөө куруу аркылуу чыгарыңдар дейт. Эки санын арифметикалык ортосу 27.49 тең. Биринчи сан экинчи сандан 3.48 кем. Биринчи санды экинчи санды табыңдар дейт. Эндеше жазайык. Биринчи санымыз, экинчи санымыз бизге эки сан берилген, э? Эгер экинчи санды биз x деп белгилейтин болсак, белгисиз, э? Олай болса, биздин биринчи сан экинчи саннан 3.48 кем дейт. Бул дегенибиз, экинчи саннан 3.48 азайткан кезде биринчи сан чыгады деген сөз. Осы эки сандын арифметикалык ортосу бизге 27.49 деп берилген. Ал энди эсептеп жазабыз. X-ге косабыз, x'ten азайтабыз 3.48-ді. Бірінші санға қайттық біз, екінші санды қостық. Біздің бірінші санымыз, екінші санымыз болған. Екі санды қосып тұрғандықтан 2-ге бөлеміз. Сол кезде бізден шығады 27.49. Жақшаны ашып алдымен жазып алайық. X қосу, X азайтабыз 3.48-ді. Жақшаның алды қосу болғандықтан, жақшаның ішіндегі тұрған сандар тура қалпынша өзгеріссіз жазылады. Енді мына тұрған 2-ні мына жаққа ортақ бөлім қылып беремін. Сонда мен қайтем 27.49-ды 2-мен көбейтемін. 54.98. Ал енді ұқсас мүшелерін біріктірейік. X-ге X-ті қосамыз, 2X болады. Минус 3.48 келесі жағына шыққан кезде қосылады. 54.98 алдымен жазамын, қосып беремін 3.48-ді. 2x тең болады 54.98-ге қосамыз 3.48-ді. 58.46. Енді біз x-ті табу үшін 58.46-ны 2-ге бөлеміз. 29.23. Яғни біз x-імізді таптық. X дегеніміз біздің екінші санымыз, е? Екінші санымыз 29.23 екен. Бірінші санымыз нешеу деген сөз? 29.23-тен азайтамыз 3.48-ді. 25.75. Біздің бірінші санымыз 25.75, екінші санымыз 29.23. Осындай екі сан бізге берілген. Есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдыруды ұмытпаңыз.